Армысыздар қадірменді көрермен, эфирде тұжырым хабары. Жетісу арнасын тұрақты көріп жүрсеңіздер, Жетісу адалдық алаңы атты роликті байқаған шығарсыздар. Бүгінгі хабарымызда осы жоба жайлы кеңінен ақпарат аламыз. Себебі бүгін студиямызда қонақта осы Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі Аманжол Жазықбаев мырза. Қош келдіңіз. Аманжол, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Бірден осы жоба жайлы сұрақтан бастасақ хабарымызды. Бұл қандай жоба, не мақсатта жұмыс жасап жатыр? Бұл жобаның енді басты мақсаты тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Еліміздің тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2018 жылы Қазақстан халқына арнаған жолдауында мынау жемқорлықтан ада өңірлер деген тапсырма берген болатын. Соның орындау аясында бізде 2018 жылы елордамыз Нұрсұлтан қаласында адалдық алаңы жобасы жүзеге асты. Бұл жобаның басты мақсаты, жаңа айтып өттім ғой, мынау тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Осы уақытта бір жылдың ішінде пилоттық жоба ретінде Нұрсұлтан қаласында өзінің өте бір тиімділігін көрсетті. Содан 2019 жылдан бастап бұл жобаны бізде барлық еліміздің өңірлерінде ашу жоспарланып, 2019 жылда бізде жаңағындай осы жобалық кеңсеміз Алматы облысында ашылып, агенттік төрағасы Алик Жатқанбайұлы бізге арнайы Алматы облысына іссапармен келіп, Алматы облысы әкімдігі ғимаратының бірінші қабатынан бізге арнайы кеңсе беріп, осы жобалық кеңсеге Амандық Ғаббасұлымен бірге осы жобаның жаңағындай жарғысына қол қойып, осының мақсат міндеттерін айқындап, үлкен бір актив өткізіп, сол жерде айқындап Алматы облысында ашып берген болатын. Бұл жоба енді бізде еліміздің барлық өңірлерінде бар, бірақ өңірдің атауына қарай біз енді ең басында адалдық алаңы деп басталды, республикамызда адалдық алаңы, ал өңірлерде біз енді Жетісу жері болған соң бізде Жетісу адалдық алаңы болып табылады. Бұл жерде енді мынау бұл мемлекеттік мекеме емес, бұл жобалық негізде бірден жеңіл және тез жылдам жеңістерге жетуді мақсат еткен сондай бір жемқорлықтың алдын алуға бағытталған үгіт насихат жұмыстарын жүргізуге бағытталған жобалық кеңсе. Біз бұл жерде енді ең басты мақсатымыз мынау халыққа қолайлы жағдай жасау. Елдің жағындай бюрократия дейміз ғой, ешқандай бюрократиясыз бірден халықпен, елмен тіл табысып, ой пікірлерін беріп, қандай бір жерде бір мәселе болып жатса, оның бір мекемеге хат жазып, оның заңға сәйкес қаралу мерзімін қарап күтіп жатпай, бірден сол мекеменің өкілдерін шақырып, алаңда талқылап, не мәселе, қандай мәселе бар, оны шешу жолдарын қарастырып, тиісті ұсыныстар беріп, бір тез жеңістерге жету басты мақсат жобалық кеңсе. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Жалпы бүгінгі сұхбат қандай бағытта болатындығын да түсінген боларсыздар, сондықтан тікелей эфирде өздеріңізді алаңдатқан сұрақтар болса қоюларыңызға болады. Сонымен қатар Аманжол мырза осы қызметке қосымша Нұр Отан партиясының Талдықорған қалалық филиалының төраға орынбасары. Сұрақтарыңыз болса қоюларыңызға болады. Хабарымызды ары қарай жалғастырсақ, енді жаңа құзыреттеріне байланысты өзіңіз айта бастадыңыз ғой. Яғни сіздер белгілі бір сіздерге шағым түсуі мүмкін, немесе сіздер өздеріңіз жаңағы байқаған бір фактерге байланысты тиісті органдарға ұсыныс жасайсыздар, солай ғой? Біз енді мынау жобалық кеңседе жобалық кеңсенің кураторы және со-куратор деген бар, қосымша жетекшілер. Бізде куратор ретінде Алматы облысы әкімінің орынбасары Батыржан Құлаймергенұлы және со-куратор ретінде сыбайлас жемқорлық қарсы агенттіктің Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы бүгінгі Мақажанов азамат, енді қазір тағы жақында ғана сайланды. Бұл жерде біз қандай да бір мәселе анықталып жатса, біз алаңға шақырып қоғам өкілдері бар және де мекеме басшыларының арасында алтын көпір дейді ғой мынау, алаңға шақырып бірден сол жерде ешқандай формальсыз, ешқандай талқылап, көзбе көз мәселе шешімін тыңдап, жоқ ол егер құзыреттілігіне қарай заң аясын ары қарай тегіне қарау керек болып жатса, біз жаңағы кураторымыз бар, сол кураторымыздың атына қызметтік хат жазу арқылы ары қарай бағытына қарай тексеру жұмыстарын жүргізуге толықтай мүмкіндігіміз бар. Енді сол шешілген мәселелерге көштік. Енді сіздер ылғи айтып жүресіздер, мынау көп мекемелерде жоғарғы қабатта отырған басшыларды бірінші қабатқа, яғни кабинеттерін ауыстырдық деп. Бұл қандай мақсатта жасалып жатыр және қанша мекемеде бұл жүзеге асты? Бүгінгі енді 2019 жылы бізде осы бірінші қабатқа мынау басым көпшілігі білім саласының мекемелерінің басшылары көшірілді. 2019 жылы бізде 823 мекеме басшы бірінші қабатқа көшірілді. Оның ішінде білім саласы да бар, әкімдік қызметкерлері де бар, ауылдық округ әкімдері де бар оның ішінде. Бұл жерде енді біз көбіне бастапқы мынау мектеп
тәрден бастағанбыз. Кейінде бұл енді ары қарай жүзеге аса бастаған соң, мынау өзге мекемелерде қосылып осыны қолдап ары қарай нетті. Бұл жерде енді талапқа сәйкес бұрын соңды біле бермесек, мынау мектеп басшыларының бөлмелері, жаңа кабинеттер дейміз ғой, тілмен айтқан кезде көлемі 32 шаршы метрден аспау керек екен. Біз мониторинг барысында одан да екі есе үлкен бөлмелерді көрдік. Және де қабылдау бөлмесі 13 шаршы метрден аспау керек екен. Онымен қатар ол біз енді мынау мектеп басшысы қарасақ, бұрынғы салынған типтік ғимараттар бар. Екінші қабатта, үшінші қабатта біз қазайып жатырмыз ғой. Кедерсіз келешек дейміз, партияның да бағдарламасы бар. Және қолжетімді басшылар дейміз. Ол белгілі зағип жан келсе, мүмкіндік шектеулі жан келсе, ол үшінші қабатқа көтерілу бізде бұрынғы типтік қабаттарда ондай мүмкіндік жоқ. Соның бәрін ескере келе бізде мынау мектеп басшылары әсіресе Алматы облысы бойынша енді бір 90% мектеп басшыларының барлығы бізде бірінші қабатқа түсірілді. Бірінші қабат болғанның өзінде де мектептің анау түп жағында емес, бірден кіреберіс аузында кірген азаматтарға жақын қолайлы жерге. Жақсы ғой. Өйткені кірген кезде мектеп басшысы кіреберіс аузы отырса, бұл ашықтықтың және тәрбиеге шақыру, жаңағы сондайға бір бейімдейді деп, сондай мақсатта біз көшірдік осы бірінші қабатқа. Ол жерде жаңағы айтып отырмын, тек қана мектеп басшылары емес, бұл жерде колледж директорлары да, одан кейін ауылдық округ әкімдері де, мемлекеттік мекеменің басшылары да болды. Осы бірінші қабатқа көшіп, осындай азаматтарды қабылдауға, азаматтарға қолжетімді болуға ыңғайлы етуге мақсатында болды осындай шаралар. Сонда сіздер осындай ұсыныс жасағаннан кейін, сіздердің ұсыныс арқылы белгілі бір құзыретті мекемелер пәрмен бере ме, қалай жүзеге асады мұндай жұмыстар? Бұл жұмыстар енді біз ұсыныс жаңағы айтып жатырмыз ғой. Бізде жаңағы кураторымыз дедік қой, облыстық облыс әкімінің орынбасары әлеуметтік саланың жетекшілік ететін Батыржан Құлаймергенұлы. Бұл жерден біз тапсырманы хатты мен қызметтік хат арқылы сол кісіге шығып, одан жаңағындай өзінің құзыретті органының қажеттілігін ескере келе тапсырма берілді. Оның біз анықтау енді көру керек қой, тек қана сөз жүзінде қалмай, нақты болу мақсатында біз арнайы мониторинг тобы бар бізде. Осы сол мониторинг тобы өкілдері мектептерді аралады. Аралап көрсетіп, одан кейін біз тек қана ол жағына қатаң бақылау ғана деп қоймай, бұны үлгету мақсатында біз арнайы бейнероликтер түсірдік. Осы бірінші басшылардың бейнероликтер түсіріп, соны әлеуметтік желі арқылы халықтың арасында WhatsApp қосымша арқылы халықтың арасында кеңінен тараттық. Өзгелерді көріп, осындай жұмыс жүріп жатқанын көрсін, ата-аналар көрсін, халық көрсін, ал өзге бірінші басшылар ойлансын, соны үлгі етсін деп сондай жұмыстар біз жүргіздік енді. Енді жаңағы басшылардың өздерінің көзқарасы қандай болды, жаңағы мектептің директорлары мәселен? Басында арасында енді түсіністікпен қарап қолдағандар да болды, бірақ кейбірлер бұл не ол, неге олай, бізде олай еді, бізде былай еді дегендер де болды арасында. Жоқ емес, енді қайшы ой айтқанда. Бірақ кейіннен ете келе оның бір оң әсерін сезінгендерінде бізге кейінде кездесіп, оның әсерін тәртіпке, мынау жаңағындай қоңырау кезінде балалардың жүріс тұрысы, ұстаздардың да жүріс тұрысына дейін әсер еткенін ол кісілер айтып, бізге жаңағындай ата-аналар талапының кіріп өздерінің бір ой ниеттерін айтып, таңғалғандарын, сондай қуаныштарын білдіргенін айтып, бізге алғыстан айтқандар да болды арасында. Енді бірінші қабатта отырса, бір жағынан кіріп шығып жатқан адамдардың барлығын көріп отырады ғой. Әрине, бір жағынан тәртіпке де әсер етеді. Иә. Бұдан бөлек жаңағы мынау енді батыстың мысалы киноларын көріп отырсақ, көбіне басшылар осындай жаңағы қызметкерлерге жақынырақ болады. Сосын көбіне жаңа кабинеттерінің ар жағынан көрініп тұрады басшысының жаңа жұмыс жасап жатқандығы, немесе жаңа бөлім басшылары бір біріне көрініп отырады. Яғни орталарын бір әйнекпен ғана бөліп қойған, немесе тіпті ашық жартылай ғана бөліп қойған бір ашық кеңістікте жұмыс істеп отыр. Бізде аздап аздап осыған келе жатқан сияқты. Бізде әрине келе жатырмыз. Біз енді жаңағы бейнероликтен де көрсетіп кеттік қой, бізде былтырғы жылы 136 мекеме басшысы бірінші қабатқа open space форматтағы кабинет, шынайы әйнек кабинет жаңағындай. Сол форматқа көшті. Тіке кіргенде бөлмелердің қабырғаларын алып тастап, шынайы әйнектен болды. Ішінде бірінші басшы не істеп отыр, кіммен отырып отыр, бәрі көрінеді жаңағындай. Сондай 136-сы былтырғы жылы, биылғы жылы жыл басынан бері 15 мекеме басшысы сондай шынайы әйнек кабинеттерге көшті. Бұл енді өте әсері керемет. Мысалға тек қана мектеп басшылары емес, мынау бізде қаламыздағы салық басқармасы бар, және де мынау тағы да бірқатар мемлекет мекемелер соған көшті. Біз барып ой сұраған кезде, бұл жаңа тек қана қызмет беріп отырған маман емес, қызмет алушының да жауапкершілігін жоғарылатады,
Енді мына сыбайлас жемқорлыққа деген артық ауыз әңгіме айтуға, басқа бір әрекет жасауға деген де кішкене әдептілік сақтау жағынан да кішкене сондай бір адамға деген өзінің бір несін береді, әсерін береді. Бұл жұмысты біз ары қарай да жалғастырамыз. Бұл ашықтық, бұл болу керек солай, өз талап сондай. Әлі қанша мекеме бар шамамен енді бұл бізде көшу керек? Бізде әлі өте көп енді. Бізде қаламызда, облысымыз бойынша мемлекет мекемелер көп, халыққа қызмет көрсетіп отырған. Біз енді бүгінгі күні былтырғы мен биылғыны айтқан кезде бір 150-ге жуық ғана дедік қой, осы мына шынайнекке көшкен. Ал бірінші қабатқа көшкен 800-ден астамы. Сондықтан бұл бір 10-15 пайыз ғана әзірге. 10-15 пайызға. Енді бұл жерде мектеп басшыларына қатысты бір мәселе болды. Мынау бізде ғимараттар, бұрынғы типтік ғимараттар ғой. Ол жерде жаңағы архитектуралық өзінің бір рұқсаттары болу керек. Ол қабырғаны бұзып тая беруге болмайды. Ертең ол жаңағындай ғимараттың қауіпсіздігіне әсер етуі мүмкін. Сондай мәселелерді ескере келе кейбір жерде мүмкіндік болады. Кейбір жерде жаңағы тек қана есігін бір екі айна терезе ғана қою мүмкіндіктер бар. Соның бәрін ескере келе мүмкіндік жүріп жатыр. Бұл жұмысты біз ары қарай тоқтатпаймыз, жүргіземіз ары қарай әлі де. Мынау мұғалім мәртебесіне қатысты заң қабылданып жатқанын білесіз. Жалпы білім саласына деген бақылау да күшейіп келеді. Дегенмен жаңа енді біз әңгімеміздің басы сол жемқорлықтан бастадық қой. Білім саласында бәрібір сол жемқорлықтың жаңа фактілері бар. Енді ел арасында да ол айтылып жүр. Қалай алдын аламыз? Жаңағында енді бірнеше шараны айттыңыз. Ол әрине жемқорлықтың алдын алуға бір әсерін тигізетін шығар. Бұдан басқа қандай ұсыныстар бар? Бұл жерде енді жаңағы ашықтық деп жатырмыз ғой. Бұл жерде енді қазір мынау бізде жетісу одақтық алаңында халық арасында былтыр жылдың өзінде біз осы біздің сенім телефондарымыз көрсетілген облысымыз бойынша 121 жаңағы баннер дейді ғой, ақпараттық тақтайшылар ілдік 121 облысымыз бойынша. Сонда бізге де WhatsApp қосымшасына келген жағдайлар болды. Біз анықтай келе бұл жерде кішкене ата-аналардың кейбір кезде түсініспеушілік болады. Дәу қазір ата-аналардың өзінің кеңесі бар ғой, жаңа мектепте құрылған. Олар өздері қамқоршылық кеңесі, өздері қаражат жинап спонсорлық көмекпен мектепке көмек көрсету құзыреті бар оларда. Арнайы қаражат жинап сол бағыттан жүргізіп жатқан жұмысты кейбір ата-аналарымыз қате түсініп, мынау мектепте жинап жатыр деген кездер болды. Енді қазір бізде соңғы уақыттарда мектепте осындай бір қаражат жинап жатыр, бұрынғыдай бәленшеге нетіп жатыр деген нақты фактілер жоқ. Бірақ бұл бағытта біз түсіндіру жұмыстарын ең бірінші кезекте осы ата-аналармен, осы білім алушылармен, оқушылармен де жұмыс істеу керек. Біз ол бағытта жұмыс та істеп жатырмыз. Енді кеңінен бұл жерде түсіндіру жұмыстарын жүргізу ғой. Түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек бұл жерде көбінен. Жаңа ашықтық қамтамасыз ету керек қой. Жаңағы мектептердің өзіне мемлекеттен бөлінетін бір қаражат бар, жаңа материалдар бар. Оның барлығы бір қарапайым адамдар үшін ол ақпарат қолжетімді деп айта алмаймын. Оны қайда бір орналастырып қоюға болады? Оны қандай мекеме жалпы жауапкершілігіне алу керек? Бұл жерде жаңағындай арнайы қаражат бөлінеді. Бұл жерде мектеп басшысы жаңа қамқорлық кеңесінің алдында қателеспесем 90-да бір рет атқарылған жұмыс игерілген қаражат бойынша есеп беріп отырады. Ол қамқорлық кеңесінде сол мектептің ата-аналары да бар қарастырылған. Сондықтан сол осы қамқоршылық кеңесі, мектептің ата-аналар несі бар, соның кішкене құзыреттілігін, қаншалықты кеңдігін, қандай жұмыс жүргізе алатындығын біз кішкене кеңінен насихаттау керекпіз. Біз осы жағы кішкене бізде көп насихатталмағанда ақпарат бір белгілі 4-5 адамның ортасында қалады да, одан шек шықпайды. Соны ары қарай кеңінен насихаттап, енді бізде алдағы уақытта бұл денсаулық саласына да осыған қатысты ойларымыз бар. Осы ақпаратты ашықтық, мынау қазір бізде цифровизация дейміз ғой, бүкіл мынау бізде қазір мынау бюджеттің ашық картасы деген бар. Біздің осы адалдық алаңы аясында жобада жүзеге асып жатыр бюджеттің ашық картасы. Өңіріміздің қай жерінде болмаса да, бір мысалға Тәуелсіздік көшесінің толықтай тасжол төсеу жұмыстары жүргізіліп жатса, оның басында паспорт бәрілініп тұрады. Енді бюджеттің ашық картасы деген біздің жобамызда жаңағы сайтқа кіріп, біздің бюджеттің ашық карта жобасына кіріп, сол жерден оған қанша ақша бөлінді, мердігер компания қандай, ол қай уақытта мерзімде бітіру керек, соның бәрі жаңағындай көрсетіліп тұрады. Одан кейін жаңағы құрылыстың басына барып көріп, қанша көлем жұмыс бітті, одан кейін қайта жаңағы ғаламторға кіріп ашып есептің сәйкестігін тексерсе де болады. Сондай енді осыны біз бірте-бірте жаңағы білім саласына да алып келсек деп тұрмыз. Бәрін жаңа сіз айтып отырған ол әлі ұсыныс күйінше тұр ма? Бұл жоба жүзеге асып жатыр. Бұл жоба бізде жаңағыда Нұр-Сұлтан қаласында бірінші жоба өзінің пилоттық жоба ретінде көрсеткен жақсы тиімділігін көрсетті. Енді қазір біздің барлық біздің өңірімізде де бар. Бұл жерге ақпарат былтырғы жылы бізде қараша айында іске қосылды. Осы жаңағындай бөлінген қаражаттың бәрі игерілу, қандай мердігер компания қандай жұмыс жүргізді сол жерден бәрін көруге болады. Мынау бір телеарналардан бір бейнеклипті байқаған шығарсыз. Мынау дәрігер жаңағы
ұстаз, жаңағы медициналық оқу орында оқитын студентке жаңағы ақшасын алып бағасын қойып береді. Кейін өзінің жаңа бір жақыны ауырған кезде ол жаңа дүниеден өтіп кетеді. Сонда жаңа шығып келатқан дәрігер сол кезінде өзі ақшамен жаңағы бағасын қойып берген студент шығады. Бұл енді әңгіме неге алып келетін? Яғни медицина саласы. Бұл жерде тіпті жемқорлыққа жол берілсе, адамның өмірі тұрады ар жағында. Енді мынау медицина саласы өте бір күрделі сала ғой. Біз енді биылғы жылы өзі бір жобалық кеңсе жеті бағыт таңдағанбыз. Соның бірі медицина саласы. Биылғы жылы осы ақпан айының 17-сі мен наурыз айының 6-сы аралығында бүкіл республика бойынша осы медицина саласының жемқорлыққа тәуекелдерін анықтау бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Алтысынан бүгінде бізде ертең осы республикадағы жетекшіміз Төлеген Зейнешұлы мырзамыз бізде тікелей эфирге шығып брифингтен хабарлайды. Бүгінгі ағымдағы жағдайын алтысынан кейін қосымша хабарлайды. Біз де бұл тарапта өз тарапымыздан жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Медицина тарапынан кеткен қателік бұл өте өзіңіз айттыңыз ғой маңызды деп. Біз де былтырғы жылы жол берді өмір сыйла деген акциясын өткізгенбіз. Қарапайым көзге білінбейді. Мынау жедел жәрдем қаланың ішінде жүргенде бізде көліктер жол бермейді қазір. Арнайы белгісін қосып келесі де ол жерден тоқтатып айыппұл саламыз. Айыппұл салғанымен ол жердегі айыппұлдың құны адамның өмірімен тепе-тең. Біз қазір сол жобаны республикада ең бірінші болып бастадық. Былтырғы жылы көрсеттік, біраз айыппұл салдық. Енді оны біз тоқтатпаймыз, жүргіземіз, тиімділігін көрсетіп жатыр. Одан бөлек биылғы жылы біз осы сараптама барысында Төлеген Зейнешұлы бізге Алматы облысына іссапармен келіп, біз осы Алматы өңірінен осы Талдықорған қаласынан бірқатар денсаулық сала нысандарын аралап, сол жерде тұрған халықпен сөйлестік, халықтың арасында сауалнама жүрдік. Бұл жерде бастамасы дейтін мәселе мынау емханама жолдап алып кезекке тұрады ғой, портал дейді қазір, электронды портал дейді. Сол порталда біз көп тұрып қаламыз деп айтады. Болмаса біз қай уақытта келетінімізді білмей қаламыз деп айтады. Соған біз қазір енді мынау республика ұсынысымызды бердік. Мысалға поликлиникаға, емханаға келдім, кіреберісте жаңағындай бізде көп қой қазір цифрасы, электронды терминалдарымыз өте көп. Сол терминалға кіріп қарадым, Талдықорған қаласында көп салалы емхананың нейрохирургия бөлімі керек, бастым, қарадым. Ол жерде бүгін 4 төсек орны бос деген сияқты ақпарат беріліп отырса. Оны біз енді басында ойлап едік, төсек орны бос, а мен онда сол жерге жатқым келеді деп түймешікті басып қалса, оған астынан талон беріледі. Қандай жаңағындай анализдер тапсыру керек, бәрін шығып тұрса уақытымен дәрігер кезегіне дейін. Оны қарап біз сараптау барысында дәрігерлермен кеңестік, ол жерде емдеудің деңгейі болады екен. Ол талонмен берген, ол ертең қате болып қалуы мүмкін екен. Сондықтан бұл жерде біз қазір қандай ұсыныс бердік? Ақпараттың ашықтығын. Қанша орын болса екен, біліп тұрса. Мен кезекке тұрдым порталға, кезегім тұрып қойдым бүгін. Одан ертең кейін екі күннен келдім де иінімді енгізіп қарадым. Қарап едім, жаңа жасаймын деген қызып қарап едім, мен кезегім 13 тұр, бүгін 4 орын босады, кезегім 4 орынға жылды, ертеңгі тағы 4 орын болса, ертеңгі әрін мен кезегім келіп қалады деген сияқты ашық ақпарат алып отырсы. Бір жағы дайындалып жүреді. Мысалға бізде дәрігерлеріміз айтып жатады, біз хабарлап айтамыз, 2 күннен кейін сіздің кезегіңіз келіп қалуы мүмкін деп, бірақ халық қалай, мен құдалыққа кетіп қап едім. Мен қаза болып алысқа кетіп қап едім. Мен оның кезегі өтіп кеткеннен кейін оны жатқызу мүмкіндік жоқ екен. Сондай бір түсініспеушілік болды. Сондықтан ол жауапкершілікті жаңағы ғана ем алушы азаматтың өзіне де бір жағынан жауапкершілігін арттыру мақсатында ақпараттың ашықтығы болса деп ойлаймын. Сондай біз қазір ұсыныс беріп жатырмыз. Енді медицина саласы қызметкерлерінің көзқарасы қандай? Бұған енді медицина әртарапты ғой енді. Бұл жерде олардың жүйесі бойынша автоматтандырылған, бәрі автоматпен қарастырылады дейді. Бірақ бізде мынау Сәуле Рысбекқызы деген бар, көп салалы емханада. Біз сол кісімен кеңестік. Ол кісі өте дұрыс дейді. Халықтың бір жағынан мынау дәрігерлерге деген енді мынау қазақта сөз бар ғой, қасқырдың аузы жесе деген жемесе деген дейді. Бұл автомат түрде жүзеге асатын бағдарлама, бірақ кешіп қалмасын, ой баяғы болып жатыр, анау беріп жатып жатыр, мынау сөйтіп жатыр деген жаңағы алдау әңгімеден ойдан кішкене алшақтау бір жағынан дәрігерлердің жаңағындай тазалығын көрсету, мынау біздің медицина саласында атқарып жатқан жұмыстың ашықтығын көрсету халыққа қолайлы жағдай жасауға бір жақсы мүмкіндік болар, дәрігерлер бұны қолдауда. Содан бізде мынау денсаулық саласына қатысты мониторинг жүргіземіз дедік қой. Бізде жасырын сатып алушы деген бар. Енді қай емдеу мекемесі екенін айтпай ақ қояйын. Бізде мынау көлік жүргізуге арналған 083-ші анықтама бар ғой. Көлік жүргізуге жаңағындай рұқсат қағаз алу үшін медициналық тексеру өту керек. Жаңағы бұл жерде көз жанарың бар, психологиялық бар, соның бәрін. Соны біз жасырын сатып алушы алған кезде 5000 теңгеге сатып алуға бізге ұсыныс берді. Анықтаманы ешқандай тексеріс өтпей, ешқандай деген анализ тапсырмай 5000 теңге сатып алу мүмкіндігін берді. Біз жаңағы алып аяғында жаңағы емдеу мекемесіне
250 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынып, тиісті шара қолданды мысалға. Енді бір қарағанда 5000 теңге, бір қарағанда анықтама, бірақ ертең ол көлікке отырып, көзінде бір ақау бар шығар, жанарында мүмкін басқа бір нәрсе бар шығар, ертең психикалық ауытқуы бар шығар жағына бізде болып жатты ғой. Шетелде қарасаңыздар, көлікпен келіп қаптаған адамдар қағып мыжырбатты мысалға. Оның жауапкершілігі ертең ауыр ғой, бір қағаз болғанымен сондай мәселе тіркеліп жатты. Одан кейін дәрі дәрмек мәселесі бізде. Мынау тегін дәрі дәрмек беріледі. Жаңағындай тіркеуде арнайы тіркеуге алынған азаматтарға қан қысымы бар, жаңағындай қант диабеті бар, өзге де мәселелерге оларға жаңағы тіркелген орнына сәйкес өзінің белгілі мерзімде бір тегін дәрі дәрмек беріледі. Бұл жерде де жаңағындай ақпарат аз, ақпарат аз. Біз үлкен кісілерден сауалнама жүргіздік. Біз қандай дәрі алатынымызды білмеймін, бізге қағаз береді, біз оған оқып түсінуге бір уақытымыз да жоқ, неміз де жоқ. Бізге жаңағындай келдік, жаңағындай бір терминал бар ғой, басып қалдым жасайымды, болмаса ат жөнімді теріп қалдым. Ол жерде сіз осындай азамат Мұрат, сіздің мынандай мүмкіндігіңіз бар, сізге заңға сәйкес, сіздің медициналық көрсеткішіңізге сәйкес сізге жаңағындай 5 қорап осындай дәрі, осындай дәрі берілу керек, мерзім осындай, дәрі келіп тұр, осындай мекемені алып кетсеңіз болады деген сияқты. Және де қосымша смс хабарлама келіп тұрса, осындай ұсыныстар біз беріп жатырмыз, бұнда ашықтық керек. Атқарылатқан мемлекет тарапынан жұмыс көп, бірақ соны халыққа біз жеткізу керекпіз. Енді жаңа өзіңіз айтып отырған жобалар жүзеге асса, өте жақсы болар еді. Енді бір мәселені хабарымыз соңына таман айта кетсеңіз, мынау халық бірден жаңағы жемқорлық деп кінәлайтын бір нәрсе, ол мысалы біздің мына жолдардың сапасы. Қазір байқап жатамыз, тіпті бір жылға жетпей сол жаңа үгітіліп шұрық тесік болып жатады жолдар. Бұған негізгі себеп не деп ойлайсыз, және мұндай дүниені болдырмау үшін не істеуге болады? Біз енді бастап себебі, енді түпкі себебі, енді әр азаматтың жеке жауапкершілігі ғой. Бұл жерден әр маманның өзінің атқарған жұмысына, біз енді осы жобалық кеңсенің аясында сапалы жол деген жобамыз бар. Бұл сапалы жол, бұл осы жолдардың сапасын бақылауға арнайы қабылданған жоба республика көлемінде. Биылғы енді қазір қыс кезінде, қазір айтайық, өңірлердің басқа жақта қар тазаланбау бір мәселе болып жатты ғой. Бізде де осы Алматы облысында жылба осы қыстың қырау кезінде бір мәселе болды. Мынау Алматы Өскемен тас жолында қар тазаланбай, көліктер қақтығысы болып, сол кезде біз мәселені көтеріп талқыладық. Талқыланған қазавтожол акционерлік қоғамы мен біздің мына Алматы облыстық ішкі істер департаменті бірлесіп мынау осы жолды қызмет көрсететін Қазақ автодор деген жауапкершілігі серіктестік бар екен. Соған осыған дейін техникаларын жетіспеуіне сәйкес өзге де мәселеге қатысты бірқатар предписание дейді ғой, ұсыныстар, ескертулер берген екен. Олардың орындамауына сәйкес осындай жағдайлар болғанын ескеріліп, тексеру жұмыстары жүргізіліп, сол мекемеге 500 айлық есептік көрсеткіш жөнінде айыппұл салынды. Және де жоғары осынау сол мекеменің 3 қызметкері жұмыстан босатылды. Жаңағындай жұмыстан босатылды. Енді мынау сапалы жолға біз мынау жаңағындай Алматы Өскемен тас жолы, біз осы күздің күні осы арнайы осындай тексеру көлігін алып, біз сол жолдың жаңағындай құрамында қалай жасалып жатыр соның бәрін бақылап, мынау және де Лепске қарай, Балқаш көліне қарай жасалып жатқан жол, соның бәрін біз бақылауға ұстап жүрміз жобалық кеңсе аясында. Жақсы екен. Мынау енді қыс кезінде сол қазавтодордың жаңағы қызметіне байланысты, қазавтодор иә, әлеуметтік желіге де көп жаңағы көп шықты. Сол кезде біз жаңағы енді сын пікірлер көп шықты. Енді оған қатысты осындай шаралар қолданылып жатса, шаралар, біз оны сол әлеуметтік желіге шықты, одан біз өзіміздің жаңағы арнайы монитор топ өкілдері жолға шығып видеоға түсіріп алып келіп, жаңағы біздің жобалық кеңсеге сол қазавтожол бар, қазақавтодор бар, ішкі істер департамент, жолға жауапты мекемелердің бәрін шақырып, қоғамдық жаңағы ұйым өкілдерін шақырып, сол жерде видеороликтің бәрін көрсетіп, жаңағыдай мәселенің бәрін көтеріп, соның нәтижесінде осындай шара қабылданды. Тамаша. Аманжол мырза, енді мынау тікелей эфир арқылы көрермендерімізге айтар тілек кеңесіңіз болса, мүмкін жаңа бір сенім телефоны бар шығар, жаңағындай бір жемқорлыққа қатысты осындай бір дүниелерге байланысты пікірлер болса, сіздерге хабарласуына бола ма? Әрине, енді көрермендерге айтарым, бізде мынау жобалық кеңсенің басты мақсаты тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың алдын алу ғой. Бізге осындай мәселемен, бізге халықпен етене жақын байланыс керек, осы ақпарат керек. Біз енді өзіміз мүмкіндігінше барынша қоғамдық ұйым өкілдерімен, азаматтармен, белсенді азаматтармен бірге жұмыс атқарып ақпарат жинаймыз. Бірақ қалай болғанда да бізде сенім телефондарымыз бар, 24-71-19 Талдықорған қаласында орналасқан, содан 8701-944-0404 деген ұялы телефонымыз бар. Енді қазір мынау WhatsApp қосымшасы дейді ғой, мессенджер кеңінен тараған, сол арқылы да ақпарат берсеңіздер болады. Одан әлеуметтік желі, Telegram каналымыз бар,
Жетісу адалдық алаңы Инстаграмда Адал Жетісу деген парақшамыз бар. Осылар арқылы хабарласып, бізге ақпарат берсеңіздер, қандай да бір біз бірден оған шара көріп, бірден мәселені анықтап, оның оңтайлы шешілуіне әсер ететін боламыз. Бізге басты осы халық жақтан, елден осы қолдау керек, бізбен бірге жұмыс істесе, біз жұмыс істеуге шақырамыз. Тамаша, Аманжол мырза, бүгін студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Жетісу және жалпы күллі қазақ жері адалдық алаңына айналсын. Жемқорлықты түп тамырымен жоятын күнге жетейік қадірлі көрермен. Бүгінгі осы, аман саулықта жүздескенше.